Солтүстік өңірдің қысы қытымыр, аязды, боранды күндер жиі болады. Желі өңменінен өтеді. Төтінше жағдай қызметі қанша ескертсе де, хабарламаға құлақ аспайтындар алыс жолға шығып жатады. Сол мезетте шұғыл көмекке келетін арнайы қызмет өкілдері. Осыған орай облыстық полиция департаментінің басшылығы автокөлік жолдарын қыс мезгілінде күтіп баптайтын жауапты ұйымдардағы арнайы техниканың дайындығын тексерді. Қас-қатар тізілген арнайы техника олар тәулік бойы қар тазалаумен айналысады. Ірі көліктер шамадан тыс жауған қарды тез арада жинауға жауапты. Қысқы уақытта жол пайдалану учаскелерін қамтамасыз етуге жауапты қазавта жол ұйымында 270-ке жуық қар тазалайтын арнайы техника бар. 25 мың текше метр көктайғаққа қарсы инертті материалды дайын тұр. Сонымен қатар 700 тонна химиялық реагент, 600 тоннадан астам техникалық тұз, өндірістік базаның бәрі жасақталған. 20 жылыту пунктіде жабдықталған. Қысқа уақытта жол қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі алдын алу жұмыстарының дайындығы тексерілді. Өңірімізде 350-ден асам арнайы техника және 300-ден асам қызметтік куәліктердің дайындығы бүгін алдын алу жұмыстарына дайын. Облыстық жергілікті полиция қызметі басқармасының басшылығы жол пайдалану учаскелері қысқы маусымға толық дайын екендігін мәлімдеді. Айта кету керек, әкімшілік полиция қызметкерлері жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, көше жол желісіне ұдайы тексеру жүргізіп отырады. Кемшіліктер анықталған жағдайда бірден мердігер ұйымдарға ұйғарым береді. Жыл басынан бері 2400-ден астам тексеру жүргізілді. Оның қорытындысы бойынша уәкілетті органдар мен мердігер ұйымдардың жолдарды күтіп-ұстау ережелерін бұзғаны анықталды. Сондай-ақ техникалық ақауы бар көлікті жолға шығарып, көлік құралдарының қозғалысына кедергі жасаған. Осыған орай 2000-нан астам ұйғарым берілді. Аталған шара аясында жедел жәрдем, апатты құтқару қызметкерлерінің коммуналдық және арнайы техникалардың патрульдік полиция көліктерінің қысқы дайындығында тексерді. Сәния Жанбыршы, Самал Ысқақова, Руслан Войтин, Кокша Ақпарат.